Оралда көлікті ұрлап мініп, жол апатына түскен 9 жасар бала сол бұзақылығын тағы қайталады. Бұл жолы ол Toyota көлігін тізгіндеп кеткен. Оқиға кеше кешкі сағат 10-дар шамасында Омега зауыты маңында болды. Автокөлік осы маңайдағы дүкеннің жанында тұрған. Көлік иесі үйге кіріп кеткенде бала ашық қалған темір тұлпарды айдап кеткен. Көп ұзамай көпір астындағы бағанаға барып соғылған. Абырой болғанда бала зардап шекпеді. Көліктің шынысы сынып, темірі майысқан. Ну как я подъехал к другу. Көлігімді дүкен жайына қойып, досыма кіріп кеткенмін. Шықсам жоқ, мен есігін ашық қалдырып ем. Бірақ кілті қалтамда болды. Ол міне, мына кілтпен машинаны жүргізіп, айдап кеткен.